Саламатсыздар ма, құрметті студенттер? Біздің пәніміз жасанды интеллект жүйелері деп аталады. Бүгінгі сабағымыз осы пән бойынша алғашқы дәріс. Жасанды интеллектке кіріспе. Жасанды интеллект теориясының даму тарихы. Менің атшоным Таскалиева Жанар Асан. Дәріс жоспары. Яғни бүгінгі сабақта қарастыратынымыз. Жасанды интеллект теориясының даму тарихы, бағдарламалы құрылымдардың даму кезеңдері, жасанды интеллект ұғымы, терминдер және анықтамалар, жасанды интеллект қазіргі зерттеу салалары, жасанды интеллект қазіргі теориялық проблемалар. Қазіргі ғылымның кез келген бағыттары сияқты жасанды интеллекттің даму тарихы өте бай. Автоматтандырылған технологиялардың кең дамуы 20-шы ғасырдың екінші жартысында басталады. Жасанды интеллекттің негізгі теориялық қағидалары осы 20-шы ғасырда алға қарай дамды және орнықты деп айтуға болады. Жасанды интеллект теориясының салмақты өзгерістері мен жетістіктерді алдымыздағы 10-20 жылда күтуге болады. Алдарыңызда осы ақпараттық технологиялардың даму кезеңдері кесте ретінде ұсынып тұр. Яғни осыны дәптерге жазып аламыз. Бірінші бағанда кезең, яғни ақпараттық технологиялардың даму кезеңдері ұсынылған. Екінші бағанда шешілетін міндеттер, яғни осы кезеңдерге байланысты қандай міндеттер атқарылады. Үшінші бағанда ғылымдар және инженерлер, яғни осы кезеңдердегі еңбек сіңірген ғылымдар немесе инженерлерді атап өтуге болады. Төртінші бағанда бұл техника, яғни осы кезеңдерге қатысты техниканың дамулары. Келесі. Бағдарламалы құралдардың даму кезеңдері. Әрбір кезеңде ақпараттың ерекше өңдеу технологиясы құрылды. Мысалы, деректер базасының технологиясы. Кезеңдердің әрбіреуі өркендеп, келесі жоғары деңгейде технологияның негізі болып табылды. Алдарыңызда осы технологиялар мен міндеттерді сызба түрінде ұсынылған. Осыны дәптерлеріңізге сызып алып, айырмашылығын түсінуге тырысамыз. Жасанды интеллект ұғымы. Бірінші анықтама. Ақпаратты кіруінің күйіне тәуелді, мақсатқа бағытталған іс-әрекет параметрлерінен басқа өзінің мінез құлқын өзгертетін жүйе интеллектуалды деп аталады. Мінез құлқының тәсілі ақпараттың кіруін ағымды күйіне ғана емес, жүйенің алдыңғы келеріне де тәуелді. Сіздерге алдарыңызда шағын сызба берілген, яғни жүйенің күйі, ақпаратты кіру және ақпаратты шығу деген бағытта. Әрбір жанды организм интеллектуалды жүйе. Оның ұзақ зердесі және өзін оқыту қабілеті бар. Қолын кедіріп алған бала ыстық пешке шуламайды, яғни оның зерделік қабілеті бар. Техникалық жүйелер интеллектуалды болмайды. Оларда реакциясы бірдей қуағайталықтай өзгермейді. Құбырдағы газ қысымын автоматты басқару жүйесі қалқалағышты жауып және ашып қана алады. Яғни бұл параметрлерге тәуелді. Қандай параметрлеріне байланысты басқару жүйесі жұмыс жасайды. Бірақ құбырларды қалқалағышты алып тастау шешімді қабылдай алмайды. Егер апатқа келтірілетін газ өткіштің ішінде қысым өзгеретін болса, онда автоматты жүйе осы өзгерісті қалыпты деп есептеп, қалқалағыштың қозғауымен бұл жағдайды басқара бастайды. Бірақ осындай оқиғалар қайталана берсе, жүйе үйренбейді. Өйткені бала параметрлері ыстық пеш қана емес, оның мінез құлқы ережелері де жаттап алады. Яғни ыстық пешке жоламау керек екендігі. Көрдіңіз, яғни газдың пешіндегі бірнеше рет
өзгеріс болса да, ол автоматты жүйе бұл өзгерісті жаттап алмайды. Әрине, болашақта біз сондай жүйе жасауға тырысып жүрміз, сондай жүйе жасалады деген ойда. Ол болашақтың ісі. Екінші анықтама. Адамның ойлауын компьютерде модельдейтін жүйе интеллектуалды деп аталады. Екінші анықтама. 60-шы жылдарда пайда болды. Ол кезде адам мида процестерді компьютер көмегімен модельдеуге болады деп есептеген болады. Ми талшықтары, нейрондар арнайы математикалық әдістермен бағдарламалы түрде сипатталатын. Осымен компьютерлік бағдарлама адам миының тілімі деп келтірілетін. Бағдарламаның кіруіне кейбір мәліметтер берілген шығуында алынған нәтижелер үлгі нұсқаумен салыстырылатын. Осыған байланысты өте нәтижелер үлгі нұсқауы сәйкес болмаса, есептік коэффициенттер өзгертілетін. 20-шы ғасырдың 80-ші жылдары бұл идея сәтсіздікке ұшырады. Бірақ нейрондар желілер теориясының пайдалылығы басқа тәжірибелік салаларда көрсетілді. Мысалы, жақсы нәтижелер алынған бір сала бұл мәндерді болжау және бейнені ажырату. Үшінші анықтамамыз. Адаммен мағыналы өзара сұхбат жүргізу арқылы оны интеллектуалды қызметін күшейтетін жүйені интеллектуалды деп атаймыз. 80 жылдардың аяғында әмбебап жасанды ақыл ойды жасауға болмайтыны және оның қажетсіздігі екені айқын болды. Адамды алмастыратын емес, оның қызметін толықтыратын тар көлем интеллектуалды жүйелер жасау керектігі екендігі түсінікті болды. Адамның бірегей қабілетінен басқа бірнеше кемшіліктері де бар. Компьютерде энциклопедиялық жады бар. Бір секундта миллиондаған операцияларды жасай алады. Бірақ компьютер ой жүргізе алмайды. Өзінің қылықтарына жауап бере алмайды. Терминдер және анықтамалар. Интеллектуалды бағдарламаның процессуалдық деректер базалары және бағдарламалау теория көмегімен ғана жасау мүмкін емес. Егер деректер басына барлық кездескен жағдайларды енгізетін болсақ, бағдарлама одан интеллектуалды болып қалмайды. Мысал ретінде 40-шы жылдардың аяғында бір тілден екінші тілге ауыстыру, яғни қазіргі сіздер өздеріңіз білетін автопереводчик, яғни автоаудару, аудармашы туралы. Мысалы, орыс тіліндегі ағылшын тілге аудару тіркестері беріледі. Read only memory. Мұндағы read читат, оқу, only толық, тек қана немесе memory, память, зерде дейміз. Осы сөйлемді қалай дұрыс аударуға болатындығы ретінде компьютер көзқарасы қандай? Ағылшын сөздерін кездескен ретімен орыс сөздерімен алмастырады. Яғни онда читат только память. Міне осылай ауыстыратын еді. Қазір енді аудармашының ерекшелігіне байланысты, яғни ағылшын тілінің грамматикасына байланысты сөйлемді аяғынан бастау керек екендігі бағдарлама ретінде енгізу қажет болды. Білімдер жасанды интеллекттің негізгі атау сөзі. Қарапайым түрде білімдерді деректер элементтерінің арасында арақатынастар деп анықтауға болады. Мысалы, машинаның кіруіне берілген сөйлем. Арман әсемді жақсы көреді. Мұндағы арман мен әсем мәліметтер, ал жақсы көреді дегеніміз ара қатынас. Ара қатынастың симметриясы жоқ, сондықтан машина осыны біліп, мағыналық жауап бере алады. Әсем арманды жақсы көру мүмкін. Мысалы, қарастырайық, адам сағатқа қарайды. Ол нені көреді? Мәліметтерді, ақпаратты, білімді. Адамның іс-әрекетін бақылай. Көзі циферблатқа қарап тұр, миға электр сигналы түсті. Сосын кісі ойланып, яғни сағатына қарай, қанша уақыт екенін анықтайды, яғни мәліметтер шкаласымен салыстырады. Нәтижесінде декларативті ақпаратты алып, сағат 8-ден 20 кеткендігін біледі. Қосалқы факторлар арқылы, яғни өзінің жұмыс тәртібінің білуін байланысты, ол кешіккенін біліп, жылдам жүре бастайды. Яғни бұл жерде тағы да мінез құлық параметрлері қосылады.
Білімдер үшін келесі қасиеттер сипатталады. Ішкі түсіндірушілік. Әрбір ақпаратты бірлікті деңгейде атауы болу керек, және ол бірнеше мәнде анықталу керек. Құрылымдылық, яғни ақпараттың бірліктерін арасында ара қатынастар анықталу қажет. Мысалы, бірлік, мысалы, бөлі, бүтін, тегі, түрі, және тағы басқаларында байланысты айтамыз. Ақпарат бірліктер үшін аттар қою, осы бірліктерді ажырату, ара қатынастарын анықтау. Яғни ол күрделі есеп, қарапайым құрылымы, соған байланысты келеді. Мысалы, көлік мотор жүйесін айтамыз, яғни бұндағы жүйе үшін мотор көліктің бір бөлігі екендігін, яғни ол бөлігінің моделі болып табылады. Күй екінші маңызды атау сөзі, әрбір ақпараттық бірліктер және толығымен барлық жүйе белгілі бір күйде болуы мүмкін. Мысалы, шам бір күйде болады, яғни ол қосылған немесе өшірілген. Жасанды интеллект жүйесіне істейтін бағдарламашыға дұрыс мақсат қойып үйренуді өте маңызды. Мақсат – жасанды интеллект жүйесінің негізін сипаттамасы. Жасанды интеллект жүйесінің дәстүрлі бағдарламадан айырмашылығы мақсаттылық қасиетінде. Интеллектуалды бағдарламада алгоритм жоқ, тек қана мақсат бар. Яғни біз не істеу керек деген бағдарламаны жұмыс жасайды. Бұл дәстүрлі бағдарламаға қарағанда айырмашылықта. Интеллектуалды бағдарламада мақсатына көбінесе берілген күйге ауыстыру талаптары тапсырылады, ал тиімділік критерий ретінде шешімнің қадам саны алынады. Әрине, бастапқы күйде көрсетпей мақсатқа жету көбінесе мүмкін емес. Яғни біздің бастапқы күйіміз, біз Астана қаласындамыз, мақсатымыз Павлодарға жету. Көрбітсіз. Яғни міне шешімнің қадам саны, шешімнің осы біздің берілген сызбамыз бойынша бірнеше қадам саны бар. Яғни Астанадан тура Павлодарға кетуге болады, немесе қадам санын көбейтіп, Астанадан Алматыға бар, одан кейін бар Павлодарға баруға болады. Міне осындай шешім санына байланысты мақсаттың өзгеруі. Білімдер ұсыну моделі. Жасанды интеллект модельдерінің негізгі типі, нақты жүйелері бір ғана классикалық модельге сирек негізделеді. Нақты модельдер бұл жүйелік өзіндік болжалы шектеулері және шартылықтары бар классикалық модельдердің буданы. Олардың ішіндегі ең пайдалыларын эвристика деп атайды. Заттық сала есептеді шешу үшін жасанды интеллект теориясын қолдайтын адам қызметінің саласы. Мысалы, егер сіз анализ арқылы ауруға диагноз қоятын сараптамалық жүйені жасасаңыз, онда сіздің заттық салаңыз медицина. Кейде заттық саланы пәндік сала деп те айтамыз. Жасанды интеллекттің қазіргі зерттеу салалары. Өткен ғасырдың соңғы 10 жылдығында интеллектуалды жүйелер дамуының келесі маңызды бағдарламалары анық көрінеді. Шығармашылық үрдістерді еліктейтін жүйелер, музыкалық шығармаларды жасау, ойын есептерді шешу, автоматтандырылған аударма, теоремаларды дәлелдеу, бейнелерді айырып тану, оларды еліктеу. Білімдерге негізделген, яғни сараптама жүйелері, ақпараттық жүйелер, жабдықтарды күйге келтіру, тәжірибелі емес пайдаланушыларға кеңес беру, оқыту. Интеллектуалды ақпараттық жүйелер заттық салада есептерді шешуге арналған математикалық және алгоритмдық модельдерге негізделген үлкен және өте үлкен бағдарламалар. Олардың мүмкіндігі басқаруды оңтайлау және адамның жұмыс көлемін азайту үшін пайдаланушымен мағыналы сұхбат жүргізу. Роботтық техника интеллектуалды жағына бірнеше робот будандары ажыратады. Бірінші буын алдын ала бекітілген және өзгермейтін бағдарлама бойынша істейтін робот-манипуляторлар, екінші буын бейімделген роботтар. Міне осындай қорытындылап келіп, біз енді бекіту сұрақтары сізге алдарыңызға ұсынылады. Осы бекіту сұрақтарына дәптерлеріңізге қысқаша жазба жасап, жауап бересіздер. Сонымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет. Және соңында блиц-тестке жауап беру керек.